Балдың 40 сорты, халуаның 11 түрі емдік шөптер мен тозаптар. Петропавлдықтарда Башқұртстан, Кавказ және Алтай даласына жиналған пайдалы әрі дәмді заттарды сатып алатын оңтайлы мүмкіндік бар. Бүгін облыс орталығындағы жастар сарайында бал жәрменкесі ашылды. Жүке балы самырсын қарағайлы орман бала, боз қараған, жалбыз бақпақ гүлдерінің тозаңына жасалған балдар. Мына залда тәтті пайдалы заттың сан алуан түрі бар. Әрқайсы өзіндік дәммен қасиетке ие. Мысалы, жеті емдік шөп балы қан қысымын қалыпқа келтіріп, бас ауырғанын жазады. Табиғаттың дәмді әрі пайдалысы Башқұртстан, Алтай, Қиыр Шығыс пен Сочи далаларынан жиылған. Жәрменкедегі 40 түрлі балдың ішіндегі ең арзаны күнбағыс балы. Бағасы 1500 теңге. Демалу жолдарымен жүректі жақсартуда таптырмайтын зат. Ал аралардың гүлден гүлге қонып жиған балтозан деп аталатын түрі ең қымбаты. 6500 теңге тұрады. Иммунитетті жақсартуға көмектеседі. Дәмі де тілі үйреді. Сондай ақ мұнда балалардың сүйіп жейтін мүк жидек, таңқурай, қарақат сынды жиде қоспасымен әзірленген балдар да бар. Редкий сорт белая акация мед. Боз қараған балы сирек кездесетін сорт. Сочидың қызыл түзеңінен жиналынады. Диабетпен ауыратын адамдарға жақсы, ағзадағы қанттың деңгейін көтермейді, аллергия тудырмайды. Ал аналық сүт балы балалармен жүкті және емшекте баласы бар әйелдерге пайдалы. Қарақұмық балы дәл қазіргі маусымда сұранысқа ие, суық тигеннен емдейді. Мұнда тілі үйретін барлық табиғи дәрумендері бойында сақталған жеміш-жидектер тосабы да бар. Жаңа ғана жиылған балғын өнімдерді булы моншада әзірлейді. Бұл да көп аурудың алдын алатын көрінеді. Натуральные конфитюрчики, которые готовятся. Табиғи конфитюрлерді сулы моншада әзірлейміз. Құрамындағы барлық дәрумендер сақталған, себебі олар қайнатылмайды. Қант мөлшері өте аз, диеталық өнім болып саналады. Шайға қосып ішсе жөтелді де болдырмайды. Одан бөлек ара желімі, балтозаң және табиғи жақпа майлар әкеліп сатып жатырмыз. Кавказдан келген емдік шөп шайлар да тұр. Олардың бір бумасын 800 теңгеден саудалаудамыз. Ресейдің Азов қаласында шығарылатын танымал халуаны жәрменкеге келген тұрғындар көптеп алуда. Жаңғақ, какао, шемішке және мейіз қосылғаны. Әркім өз талғамына арық берсе болады. Мұнда тәтті халуаның 11 түрі жайғасқан. Көптеген балдардың түрлерін білдім, көптеген кеңестер алдым. Денсаулыққа пайдалы көптеген балдардың түрлері бар екен. Барлық Петропавл тұрғындарын осы жәрменкеге шақырамын. Разновидности большие. Сан алуан түрі бар екен, сатып алмас бұрын дәмін татып көретін мүмкіндік те бар. Халуа, емдік шөптерді, пайдалы балдарды атанама алып беретін болдым. Ақпанның 21-і басталған бал жәрменкесі қаламыздағы жастар сарайында 5-ші наурызға дейін тұрақтайды. Петропавлдықтарда таңертеңгі 10-нан кешкі 7-ге дейін аралықта келіп, қалаған табиғи өнімді сатып алатын мүмкіндік бар. Ақпөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.